Оңтүстік Кореядағы паралимпиадаға қатысқан қазақстандық спортшылар елге оралды. Астана спорт саңлақтарын құшақ жая қарсы алды. Қысқы спорт түрлерінен өткен дүбірлі додаға Қазақстанның намысын жеті паралимпиадашы қорғап барды. Солардың ішінде шаңғышы Александр Калядин ел тарихында алғаш болып қоржынға алтын жүлде салды. Осылайша Қазақстан 20-ші орынға тұрақтады. Хотя, конечно, никто на такое, на золото не рассчитывал. Алтын медаль аламын деген ой жоқ еді. Дегенмен жүлделі оралуға үмітті болдық. Намысты қолдан бермей, Қазақстанның абыройын көтерген үшін бойымды үлкен мақтаныш кернеп тұр.